今天我们复习一下前几天，我们学习过的《古兰经》诵读的内容。开始啊 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ذي القربى وإيتاء ذي القربى إن الله يأمر بالعدل والإحسان。好，同学们，那我们现在看一下哪位同学，起来为我们读一下这段经文。举手，我看一下。好，马金鱼，你来读一下。بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى。好，非常好，我给你纠正一下，你看第一段最后，我ينهى عن الفحشاء，不是fahisha，那样的话就多了一个黑字。بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان。在学院里啊，我系统地学习了宗教方面的知识，比如说《古兰经》呀、圣训呀等。现在我诵读《古兰经》的这个能力呢有所提高，对伊斯兰教义教规的理解呢越来越全面了。今后啊，我会用学到的宗教知识来更好地为广大的穆斯林去服务。 бұл арадағы жалпы оқушылардың үйрену ортасы өте жақсы. Мен өзім осы бір жылға жуық оқу барысында ислам дінінің отаншылдық рухын жақсы игеріп, тыныш, берекелі, ынтымақты, жарасымдылықты жебейтін білімдерін жақсылап игеріп, және де осы бір жылдық оқу нәтижем бұрынға қарағанда недәуір жоғарылады. бұрын менің арабша оқу сауям жоғары емес еді. Қазір осы жерге келіп бір жыл үйрену барысында мен араб тілі, дыбыстау және қирағат мазмұндарын толығымен үйрене алдым. Мына біздің мектебіміздің асханасы, ортасы ретті таза, әр күндік тамақ түрі мол, мысалы палау, лағман, мәнті, әртүрлі қуырмаштар бар, және жеміс жидекте бар. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi Birahmetike erhamar rahimallahu ekber. Біз осы институтта үйренеміз. Бұл біздің діни қимыл орнымыз, әрі біздің діни салт санамызды бір арнаға түсіретін сабақтанамыз. 我们学院有专门的礼拜场所，能满足我们日常的基本宗教活动。 新疆伊斯兰教经学院伊犁分院是全疆8所分院之一，属中专体制宗教院校。学院主要培养培训对象为全疆哈萨克族和伊犁州直各族宗教教职人员，学生有维吾尔族、哈萨克族、回族、东乡族等民族。学院开设的课程有宗教知识类、宪法法律类、文化历史类等。 学生在这里通过学习《古兰经》诵读、阿拉伯语等一系列课程，使每个学生初步掌握了伊斯兰教的教义教规，进一步提高了宗教教职人员的
宗教学识水平和服务信教群众的能力。